Қарағанды облысында күннің жылынуына байланысты су тасқынның алдын алу шаралары күшейтіліп, арнайы штаб тәулік бойы жұмыс режиміне көшті. Әсіресе қалың қар басып жатқан аумақтарда судан қауіп бар. Өңір бойынша 174 елді мекеннің дайындығы пысықталды. Бүгінгі күнге дейін 1 миллион 700 мың текше метр қар шығарылып, 200 шақырым арық тазартылды. Жол бойындағы көпірлер мен құбырлар да қардан аршылып жатыр. Жол сапа мамандары бұл жұмыстарды жіті бақылауға алған. Былтыр 33 елді мекеннің аумағында 22 шақырым жол көтерілді. Өңірдегі ең қауіп басым Ғабден Мұстафин ауылы. Мұнда Нұра өзенінің 6,5 шақырым жағалауы бекітілген. Бүгінгі күні аула аумақтарын су басу қаупі бойынша біз әртүрлі 26 хабарлама қоңырау түскен болатын. Бізге бүкіл жағдайлар уақытында шешіліп, қазір бақылаудан алынып тастады. Және алдын алу жұмыстарына 400 адаммен 101-лік техниканы жоғары деңгейде келтіріп отырмыз.